Қызылорда облысында болашақ әлем чемпиондары адам шошырлық жағдайда залда жаттығып жүр. 60-қа жуық жас спортшы қыстың қақаған аязында терезесінен жел үйлеген суық бөлмеде дайындалуға мәжбүр. Тіпті өте тарт спорт залда не киім ауыстыратын бөлме, не жуынатын жер жоқ. Ал мүлде талапқа сай келмейтін ғимаратта спортпен шұғылданатын балаларын уайымдаған ата-аналар ауылға жаңа нысан тұрғызып берсе екен дейді. Бұл Жалағаш ауданы Жүргенов ауылындағы жаттығу залы. Ескі ғимараттың екі бөлмесінде 57 бала күнделікті кикбоксинг және қазақша күреспен шұғылданады. Бірақ қуықтай ғана залда спортпен айналсамын деген жеткіншектерге мүлде жағдай жасалмаған. Спорт нысаны талапқа сай емес. Ал жаттығу залына келетін балаларды болашақ чемпиондар деуге де негіз бар. Өткені жақында ғана жасөспірімдер арасында қазақша күрестен әлемді бағындырған Теміржан Руслан дәл осы Жүргенов ауылындағы залда жаттыққан. Қыста салқын. Енді дұрыс жасай алмайсың, іші мұздай болады деген сияқты, іші тар болады залдың. Жуынатын жер жоқ, үлкен зал болса екен деп құдай қаласа. Жуынатын жерді айтпағанда мұнда тіпті киім ауыстыратын бөлмелер де қарастырылмаған, сондықтан үйірмеге келген ұл да, қыз да бір бөлмеде киініп шешінеді. Ал қолдан жағатын пештің түтіні ғимарат ішіне тарайтындықтан мұнда демалу да қиын. Тіпті жауынды күндер төбеден су ағады дейді келушілер. Ал ауыл тұрғындары осындай жағдайда жаттығу жасап жүрген балаларымызға жаңа зал керек дейді. Ғимарат ескі. Енді ауылға жағдай жасалса, талай спортсмендер ауылдан шығып отыр ғой. Білесіздер, мына жерде Теміржанның да, жеңімпаз болған. Шешінетін жер жоқ қой, қайқа етеді. Ауылда ондай жағдай жасамаған. Бұл үйірме спорт және мәдениет бөліміне қарасты болғанымен зал орналасқан ғимарат ауыл әкімдігінің меншігінде. Әкім де қызметкерлермен бірге осы 30 жылдан аса уақыт бұрын салынған нысанда бүрсең қағып жұмыс істеп жүр. Ал спорт мектебінің директоры залдарды өз меншігімізге алсақ, бюджеттен қаражат қарастырамыз деп отыр. Біздің балансымызда өткізсе, өзіміз әрі қарай алып кетіп, қаржыландырудың жұмыстары бар, басқаларын толық жасаймыз өзі. Мемлекет тарапынан әрине көмек болады бәріне. Айта кетсек, елімізде жылына бұқаралық спортты дамыту үшін бюджеттен есепсіз ақша жұмсалады. Десе де аядай ғана ауылда 15 жылдан бері жасөспірімдердің спортпен шұғылдануына жасалған жағдай осындай. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы.